Өңір жаңалықтарына ойыссақ. Референдум өтеді дегелі еліміздің әр өңірінде халықтық штабтар құрылды. Павлодар облысында да аталмыш штаб бір айға жуық жұмыс жасады. Бұл туралы толығырақ келесі сюжетте. Референдум аясында Павлодар облысында бір ай бойы халықтық штаб жұмыс деп елді мекендерді аралады. Онда 7 жұмыс тобы құрылды. Құрамына еліміздегі барлық партия өкілдері қоғам белсенділері кірді. Мы провели порядка 717 выездов. Штаб жұмысы кезінде 717 кездесу өткіздік. Облыстың барлық аудандарына бардық, тіпті кейбір аудандарға екі реттен де бардық. Шалғайдағы ауылдарды қамтыдық. Халықтық штабта 10 адамнан тұратын 7 жұмыс тобы құрылды. Павлодар облысында 10 аудандық, 3 қалалық штаб жұмыс жасады. Штабқа ауыл, республика, байтақ, халықтық партия, ақ жол, атамекен кәсіпкерлер палатасы, облыс кәсіподақтары, жас депутаттар қауымдастығы, жебе клубы кірді. Олар әртүрлі алаңға барып, халықпен кездесіп отырды. Бұдан бөлек халықтық штаб құрамына зиялы қауым өкілдері, жоғары оқу орындарының экология, энергетика салаларының оқытушылары, ғалымдар, ассамблея мүшелері де енді. 4-ші қыркүйектен бастап барлығымыз бір болып 6 саяси партия, қоғамдық бірлестіктер бәріміз құрылып, бір халықтық штаб құрған болатынбыз. Осы бір ай шамасында барлық қала мен аудандарды, барлық ауылдарды аралап барып қайттық. Халықпен кездестік. Осы соңғы 10 күн бойынша біз тіпті үлкен кездесулерден басқа үйлерді араладық. Жеке-жеке әр ауылдың бір ақсақалдарына кіріп шықтық. Сол кісілердің ойларын, пікірін естідік. Қажетті ақпараттарды да беріп жаттық. Жалпы біздің халықтық штабқа жаңа айтып кеткендей 6 саяси партияның өкілдері кірді. Бұл жерде енді бір кезден құрылып 100 шақты адам кірді да, бірақ та ай бойы біртіндеп басқа да бір қоғамдық бірлестіктердің мүшелері, басшылары кіре берді. Апта сайын жаңа біздің штаб мүшелеріміз пайда болып жатыр. Біз сіздердің ойларыңызды, пікірлеріңізді қолдаймыз. Сіздермен бірге ауылды араласақ па деп едік деген ойлармен келетін азаматтардың барлығын қатарымызға қосып жатырмыз. Айта кетей, халықтық штаб аясында түрлі пікірталастар ұйымдастырылады. Дебатқа қатысушылар өз ойын ашық жеткізе алады. Я в соцсети узнал, что есть такая площадка. Мен әлеуметтік желі арқылы осында алаң барын білдім. Яғни келіп референдум АЭС бойынша өз пікірінді айтып дебатқа қатысуға болады екен. Мұнда келгендердің бәрінің өз пікір бар. Бұл өте дұрыс деп ойлаймын. Референдумға санаулы күндер қалды. Бұл күні ел халқы АЭС-тің тағдырын шешетін болады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат.